АҚШ президенті Дональд Трамп сайлау алдында берген уәдесін орындап, АҚШ пен Мексика шекарасында дуал тұрғызу туралы жарлыққа қол қойды. Мұндай шара Оңтүстік Америкадан келетін есірткі тасымалының жолын кесіп, заңсыз мигранттардың келуіне тосқауыл болмақ. Жарлыққа сәйкес шекарада тұрғызылатын дуал 10 мыңды америкалықты жұмыспен қамтиды. Ал құны 12 миллиард доллар болатын алып қабырғаны қалауға қатысты түпкілікті шешімді Конгресс қабылдауы тиіс. Сондай-ақ президент қауіпсіздікті күшейту жөнінде құжатқа да қол қойды. Енді Дональд Трамп терроризмге қатысы бар күдіктілерді тергеудің әдіс тәсілін өзгертіп, орталық барлау басқармасының құпия түрмелерін штат шекарасынан басқа жерге салуды көздеп отыр.